мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев премьер министр әлихан смаиловты Кезе кездесуде елдің әлеуметтік экономикалық дамуы және 2023 жылға арналған республикалық бюджеттің параметрлерін нақтылау мәселесі баяндалды Бұл қазақстанның жалпы ішкі өнімінің өсімі 4%, ал мұнай бағасы бар сексен 85 доллар болады деп жоспарланып отыр премьер министрдің айтуынша бюджетке қаржыны арттыру арқылы шағын және дамытып ауыл елбесігі іске асыру және елді газбен қамту көзделген жылу жүйелерінің жағдайын жақсартып азық түлік қауіпсіздігін сақтауға да көңіл бөлінеді одан бөлек жаңа жолдар салу және пойыз вагондарда жаңарту жоспарланып отыр сонымен қатар өңдеу өнеркәсібі қорғаныс саласында да қосымша қаражат бөлінеді өз кезегінде президент бюджет қаражатының жұмсалуына бақылауды күшейтуді тапсырды